Жетінші, тіл өнерінің қасиет сипаты мен пайда зияны айтылады. Ақыл, білім тілмәші, тіл, тіл кепіл. Жадыратар ерді шырын тілді біл. Тіл қадірлі етер, ерге бақ қонар, қор қылар тіл кететұғын бас болар. Тіл арыстан, есік баққан ашулы, үй иесі сақтан жұтар басыңды. Не дейді, ұққын тілден жафа шеккен ер, сөз бұл есте тұрып, есте ескерер. Тілімнен көп жафа шектім, есебім, бас кесілмес үшін тілді кесемін. Сөзіңді бақ, басың кесіп алмасын, тіліңді бақ, тісің сынып қалмасын. Жұрттың тілі удай, сөйлеп шет қылар, кісі құлқы сұм, етіңді жеп тынар. Білім берді, білікті өткір тіл берді, тіл иесі басыңды бақ, біл денді. Тілесең сен есендікте жүруді, жаман сөзге қимылдатпа тіліңді. Біліп айтқан сөз білікті саналар, біліксіз сөз басыңды жеп табалар. Біліп айтқан сөз даналық деседі, біліксіз сөз қайран басты кеседі. Көп сөйлеуден артық пайда көрмедім, және сөйлеп және ештеңе өнбедім. Көп сөйлеме, аз айт бірер түйірін, бір сөзбен шеш түмен сөздің түйінін. Көрген емен көбік сөзбен оңғанды, тобықтай түй 90 ауыз толғанды. Сөз кісіні ұлы қылар, бек қылар, көп сөз басты иіп жерге жеп тынар. Көп сөйлесең езбесең деп жек көрер, сөйлемесең мылқау екен деп сөгер. Бұлай болса тек шеберлік керегің, тілді ширақ болсаң өсер беделің. Тіліңді бақ, басың аман болады, сөзді қысқайт, жасың ұзақ болады. Тілді күтіп бақсаң, аман басың да, сөзді қысқа қылсаң, ұзын жасың да. Зияны көп, пайдасы мол ақталар, сондықтан тіл мақталар да датталар. Біліп сөйле, сөзіңде сөл, өң болсын. Сөзің түпсіз қараңғыға